Иә, достар, міне, в общем, мен осылай, яғни осы видеода айтқым келгені, яғни Кас Фэмили жабамын. Иә, достар, енді бір жыл бойы менімен болған Делон, Макс, Плутон, жоқ, Плутон менімен енді бір жыл болған жоқ. Базар жоқ, осы пацандарға, Бончикқа, Фленчик, Наренге, достар, үлкен алғысымды айтамын. Себебі, достар, менімен до конца бір жыл жүргені үшін оларға мен үлкен рахметімді айтамын. Иә, достар, міне, осылай мен, короче, жаптым. Бұл өмірге қарап күле алмаймын, кеткім келмейді, ештеңе түсіне алмай, қу дүниеге. Барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, әдеттегідей, Ончик. Қалайсыңдар, достар? Қалайсыңдар, менің сүйкімді подписчиктерім? Достар, мен бүгінгі видеода сендерге Кас Фэмилидің қалай жабылғанын және не болғанын, неліктен жабылды, неліктен не істегенін, бәрін айтып беретін боламын. Достар, сіздер осы видеоға міндетті түрде лайктарыңызды басып, видеоны до конца көріңіздер. Ал мен видеома кеттім, достар. Let's go! Достар, біле білсеңіздер, Кас Фэмили 2020 жылдың 16 февралында ашылған болатын. Яғни оны біз Макс деген досыммен бірге ашқан болатынмын. Иә, достар, өздеріңіз білесіздер Максты. Және де, достар, иә, ол ода қазіргі таңда уже 350-ге жуық подписчик. Иә, достар, енді өздеріңіз білетіндеріңіздей, Кас Фэмили ең өте керемет, мықты ютуберский гильдия болды. Яғни осы МКПдегі өте керемет гильдия болды десек те болады, достар. Иә, оны сіздер, достар, өздеріңіз де білесіздер. Және осы күнге дейін бізді қорғап, біз үшін көмектескен және бізге қолдаған өте керемет фанаттарға және көптеген подписчиктерге алғысымды айтамын. Иә, достар, енді осымен Кас Фэмили RIP. Иә, мен өзім шештім. Себебі, достар, өздеріңіз білетіндеріңіздей, бір жыл болды уже, почти бір жылға жақындап қалды. Өте керемет гильдия болды, достар. Иә, мен, достар, Кас Фэмили ашқаныма өте қатты қуаныштымын. Себебі ол жақта мен жақын достар таптым, жақын өзіме до конца достойный болатын братишкалар, достарымды, роднойларымды таптым. Осы күнге дейін мені бар қолға қолдап келген барлық барша жанға алғысымды айтамын десем де, достар, ойнап айтамын, достар, ойнап айтамын. Өздеріңіз білесіздер, достар. Иә, мен уже өздеріңіз білетіндеріңіздей, мен просто кликбейт, достар, е, просто прикольный кликбейт, достар. Иә, осы сіздер, достар, басында ойлаған шығарсыздар, достар, Кас Фэмили жабылды, е, натуре жабылды ма, не деп ше, е мое, сондай болып, сондай сезімде болған шығарсыздар, достар. Иә, но бірақ, достар, бұл кликбейт, достар. Иә, енді, достар, барлықтарыңыз сеніп қалған шығарсыздар, бірақ, достар, ренжімеңіздер, мен негізі гильдиямды әлі жаппаймын. Неге жаппаймын? Иә, себебі, достар, біздің гильдия уже жайлап дамып жатыр, дамып та кеткен, өте керемет гильдиялардың бірі десек те болады. Иә, енді мына жерде, достар, бәрі маған ку ютуб, ку ку деп бәрі жазып жатыр. Просто менен рекать етіп жатсың ба дегендей, мен просто плюс қоя салып едім, бәрі тек жаныма келіп, бүткіл не істеп жатыр. Достар, мен енді, короче, осы видеоға давайте, достар, барынша лайктарыңызды басып, қолдап тастаңыздар, достар. Иә, так, енді мен енді осы каткада бір өте кереметтей жеңген болатынмын. Сіздерге үлкен рахмет, достар. Және, достар, айтпақшы, достар, енді осы видеоны музыкамен көре беріңіздер. А, айтпақшы, достар, ресурс ссылкасы описанияда болады. Міндетті түрде, егер ұнап жатса, өте кереметтей буст FPS ресурс алып кетсеңіздер болады. Ал давайте, музыкамен көре беріңіздер. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just